Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев Нұр Отан партиясының кезекті 16-шы съезінде сөйлеген сөзінде тәуелсіздік жылдары еліміз үлкен даму жолынан өткенін ерекше атады. Ең бастысы, Қазақстан әлемдегі ең дамыған 50 елдің қатарына кірді. Ішкі жалпы өнім 20 есе өсіп, 2014 жылы жан басына шаққанда $13.000 құрады. Қазір жүзеге асып жатқан Қазақстан 2050 стратегиясының басты мақсаты әлемнің ең дамыған 30 елдің қатарына қосылу. Өткен 4 жыл ішінде 2011 жылдың сайлауды науқанының барлық міндеттері орындалды. Еліміздің негізгі жетістіктерінің ішінде ішкі жалпы өнімнің өсімі жылына орташа есеппен 5,7%-ды құрады. Аграрлық саланың серпінді дамуына мүмкіндік туды. Инфрақұрылымдық салада тың өзгерістер болып, шағын және орта бизнес қарқынды дамыды. Сондай-ақ 2013 жылдан бастап тұрғындардың кірісі 43%-ға ұлғайды. Орташа жалақы 64%-ға, әлеуметтік жәрдемақы 1,4 есе. Ең төменгі зейнетақы көлемі 1,8 есеге өсті. Съез барысында елбасы қазақстандық мемлекеттілікті нығайтудың 5 реформасын ұсынды. Оның ішінде ырықтандыруды жалғастырып, мемлекеттік орган жетекшілерінің есептілігін кеңейту қажеттігін ескертті. Екіншіден, қабылданатын шешімдер ашықтығын қамтамасыз ету қажет. Үшіншіден, азаматтық бюджеттеуді енгізу. Төртіншіден, шағым беру жүйесін күшейту. Бесіншіден, қоғамның өзін-өзі басқаруын кеңінен енгізуді қамту керек. Бұл 5 реформа қазақстандық мемлекеттілікті нығайту, әлемнің дамыған 30 ел қатарына ену шарттарын қамтиды.